Өткен демалыстарда Британияда жеңілмеген ағылшын боксшысы Джош Келли дұтқан ресейлік боксшы Давид Аванесян Данияр Елеусіновпен кездесуге шыққысы келеді. Бұл туралы оның менеджері Нил Марш мәлімдеді. Егер Елеусіновпен өтетін сын финалдық элиминатор болатын жағдайда ешқандай мәселе жоқ. Бұл кездесуді ұйымдастырайық. Оның үстіне Аванесянның өзі қазақстандықпен жолыққысы келеді, деді Марш британдық басылымдарға берген сұхбатында. Джош Келли, өздеріңіз білетіндей, Даниярмен олимпиадалық ойындарда жолығып жеңіліске ұшыраған болатын, осыдан кейін ол кәсіпқой боксқа ауысып, осы сәтке дейін жеңілмей келген еді. Кейбір мамандар оны Елеусіновтің жолындағы үлкен кедергі болады деп те болжаған еді. Ал енді міне, ол өзі күтпеген жерден жеңіліп, Даниярдың ары қарайғы жолын ашып берді. Болсын Келли үшін жеңіл болатындай көрінген еді. Оның қарсыласы Давид Аванесян еншісіндегі EBU Europe белбеуін қорғаған болатын. Британдықтың промоутері Эдди Хирнның ойынша, Келли Аванесянды ұтады, сосын чемпиондық белбеуге шығады деп жоспар болған. Енді бәрі кері кетті. Жалпы Даниярға Келлимен кездесу бұған дейін де қажет емес еді. Енді ол тіптен қызық емес. Ал Аванесянды Данияр жақсы баспалдақ ретінде пайдалана алады. Егер оны ұтса, біздің олимпиада чемпионымыз ары қарайғы беделін өсіре түспек. Оның үстіне Даниярдың да ісін Эдди Хирн жүргізеді. Бұған дейін ол Данияр мен Келлиді қосарлап алып жүруде біраз қиындықтарға тап болған болса, енді Келлидің екінші планға кететіндігі анық. Меніңше, бұл кездесуді ұйымдастыру керек, әсіресе Мәскеуде, болмаса Алматыда, өйткені бұл ТМД аймағында орасан қызығушылық туындататын сын болғалы тұр. Ал аса жеңіл салмақта өнер көрсететін еліміздің ММА жауынгері Асу Алмабай Brave лигасымен келісімшарт жасағанын білеміз. Бұған дейін M1 Global-да өнер көрсетіп, уақытша чемпион белбеуін иеленген жерлесіміз одан кейін елде NFC лигасында бақ сынаған болатын. Мұнда да Асу өз дивизионында оп-оңай чемпиондық белбеуге қол жеткізді. Алмабаевты Brave өздері аттай қалап алдырып отыр. Асу оны UFC-ге өтер жолдағы маңызды кезең деп бағалайды. Осы бір сәтке дейін Brave туралы менде еш ақпарат болмады, бірақ өткен жылдың соңында олар маған 16 қаңтарда Али Багаудиновпен кездесуді ұсынды. Тура осы сәтте мен келісімшарт бойынша NFC-де чемпиондық сынға дайындалып жаттым, сондықтан бас тартуға тура келді. Brave бұған аздап ренжігендей болды, бірақ түсіністікпен қарап, жарақат алып қалма, біз сені күтеміз деп жылы қоштасқанбыз. Сәл кешірек мен лиганы бақылай бастадым. Ол жақта өте мықты жауынгерлер көп екен. Араларынан Багаудинов, Александр Даскальчуктерді айтуға болады. Алдағы уақытта бұл жігіттермен мүмкін болар кездесу медиалық тұрғыдан мен үшін пайдалы болар еді, дейді ол. Даскальчук M1 чемпион атанған, ал Али UFC-де өнер көрсетті. Fight Night-та үздік болды. Мен осы жігіттермен кездесіп, бағымды сынағым келеді, дегенде де қосты Асу. Я, Алмабаев аса жеңіл салмақтағы біздің өте мықты жауынгеріміз. Мен оны Жалғас Жұмағұловтан артық болмаса кем түспейтіндігін білемін. Аяқта тұрып төбелесте де партерді де жақсы меңгерген. Оның үстіне көптеген кездесулерін таза әдістермен ұтады. Қазақстандық жауынгерлер арасында бір-бірімен кездеспейтін қағида болғандықтан ғана ол кейбір жігіттердің көлеңкесінде қалып келді. Енді міне оның да бастапқы рөлдерге шығатын сәті орын алды. Асу әлі бізге өзінің шынайы бет бейнесін көрсетеді. Ол толағай табыстарға жете алатындығына сенім мол. Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Сонымен қатар осы бейне материалды WhatsApp, Facebook, Instagram секілді әлеуметтік желілер арқылы таратуларыңызды сұраймын. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.